Достар, сіздермен бірге мен, Боташка. Бүгін мен мен туралы 15 қызықты факт деген видео түсіретін боламын. Ендеше кеттік. Мен туралы бірінші қызықты факт: менің есімім Еркеназ. Екіншісі, неге Еркеназ десе, неге Боташка десеңіздер, мені Боташка деп немесе Ботақан деп еркелетіп айтады. Үшіншіден, мен ободок таққанды қатты жақсы көремін. Төртіншіден, мен жемістердің барлығын қатты ұнатамын. Тек көкөністерді ұнатпаймын. Бесіншісі, мен видео түсіріп жатқан кезде боянбаймын. Алтыншысы, мен әшекей бұйымдарды, сырға, моншақ, білезіктерді қатты ұнатамын. Ал жетіншіден, мен тамақ істегенді өте қатты жақсы көремін. Сегізіншіден, мен прическа, салоннан прическа істеткенді қатты ұнатамын. Тоғызыншысы, мен сәнді киінгенді өте жақсы көремін. Ал оныншысы, мен жаман сөздерді айтқан балдар мен қыздарды жек көремін. Ал 11-шісі, мен помада жаққанды өте жақсы көремін. Ал 12-шісі, мен телефон көргенді өте жақсы көремін. Менің Инстаграм парақшам бар, соған тіркеліп кетіңіздер. Мен 13-шісі, газдалған сусындар мен чипсы, кирешкиді қатты ұнатамын. Ал бірақ көп жемеймін. Ал 14-шісі, мен иісі өте керемет духилермен, ең қымбат духилердің иістерін қатты ұнатамын. Ал 15-шісі, мен шомылғанды жақсы көремін және де сурет салғанды жақсы көремін. Бос уақытымда. Көбінесе мен шомылғанды ұнатамын, себебі маған шомылған қатты ұнайды. Значит, маған жаз ұнайды. Қыста ұнайды, себебі менің туған күнім қыста. Достар, ендеше біздің мен туралы 15 қызықты факт деген видеомыз аяқталды. Ендеше сау болыңдар. Достар, егер де бұл видео ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер. Және де комментарийге мен ендігі видеода мен вызов принят түсіретін боламын, сондықтан комментарийге жазыңыздар. Күтемін. Сау болыңыздар.